Со жылдың 6-20 май күндері Франция пайтақты Париж қаласында Art Line Дүния жүзілік федерациясы тарапынан балалар һәм өспірімдер жаслар арасында Pro Art халықаралық көп жанрлы дөретушілік фестивалі онлайн тәрізінде болып өтті. Міне осы фестивальда Қарақалпақстанлы жас талант иесі Дауранбек Ендірбаев сыйлы бірінші орынды иеледі. Әне сонда байсары Akıl kasını jam bulup, ottay bağırı kan bol. Tal tayağın tayanıp, sakal kanga boyal. Жас талант иесі Дауранбек Ендірбаев Нөкіс мемлекеттік педагогикалық институтының студенті. Ол жұда кішкенелігінен музыкаға, көркем өнерге ықыласлы болғандықтан ата-анасының қолдап-қуатлауы менен осы тарауға енісіп, бірқатар халықаралық танылуларда жеңімпаз атанған. Биылғы жылы Дауранбек үшін жұда үмітлі келді. Жыл басында Қазақстан Республикасында болып өткен Глория халықаралық фестивалінде жеңісті бірінші орынды алған болса, қазіргідей карантин уақытында Францияда шүлкеместер ген халықаралық таңлауға онлайн тәрізде қатынасып, сыйлы бірінші орынға ерісті. Әлбетте, шаңырақтағы саламат орталық, музыка, көркем өнерге болған қызығушылық, ата-ананың перзентіне болған айрықша ітібары міне осы табыстарға тикар болғаны анық. Дауранбек әуелі сізді қолға кіргізген табысыңызбен құттықтаймыз. Әлбетте, һәр қандай жеңістің артында үлкен минет тұрады. Солай емес пе? Дұрыс айтасыз, сол балалық кезінен бастап сол музыкаға деген қызығушылығым артып барып, сол нөмірі бірінші салы Ешен Бақсатындағы балалар музыка мектебіне дутар қанегелі бойынша Інжігүл апа Сабырова бардым. Һәм сол жерде оқып жүріп, дутар аспабында бақшылықтың өнерін үйрене бастадым. Һәм сол жерге жыраушылық бойынша Жәнібек апа ясып келді. Һәм сол қобыздың дауысын естіп, қобызға деген жырға деген қызығушылығым арта бастап, Жәнібек шәкірт түстім, бірінші ұстазым. Сол қобыздың қайтып ұслауын, шертуін, нәсиятларды, жырдың қайтып шығаруын барлығын үйретті. Һәм ол жерді табысылы тамамлап, Нөкіс мәдениет һәм көркем өнер колледжіне оқуға бардым. Һәм ол жердегі ұстазым Қарақалпақ халық жырауы Бақберген аға Сырымбет болады. Сол ұстазымнан көплеген дастандардан үзінділерді үйрендім. Атап өтсем, Алпамыс, Едіге, Шәриар. Һәм сол жыраушылық тек қана үйретпей, өзінің де тәлім тәрбиесін үйретіп, білім берді. Сол ұстаз шәгірт мектебі сол күнге шекем, сол Қорқыт ата аспабы жаратылып, ұстаз шәгірт бойынша сол бас жыраудан бастап келген сол жыраушылық өнері. Міне, қазіргі уақытта елімізде карантин шарайаты болуына қарамастан, сіз Францияда болып өткен үлкен таңлауға қатынасып, онлайн тәрізде жеңімпаз болғансыз. Бұл хақында қалай мағлұмат алдыңыз? Бұл таңлауға қатынасудан алдын сол педагогика факультетінің музыка тәлім бағдарының ұстазымыз Ықылас аға Моянпенен біргелікте сол интернет арқылы көріп қалдық. Әм сол Ықылас аға ұстазымыз маған өзінің пікірін сол таңлауға қатынасып көріп аламын деп. Һәм соны интернет арқылы көріп, олар менен шөлкілместірушілер менен сөйлесіп, қағидаларын қандай алып жіберілуін барлық нелерін айтып өтті. Һәм сол педагогика институтымыздың атынан қатынасты. Бұл Алпамыс дастанына өзімді атқарып бердім. Дауранның алдына қойған мақсетлері, ниетлері шексіз. Ол қарақалпақ фольклорын дүнияға танытуға тырысып әрекет етіп отырған қабілетлі жастардың бірі. Һәмме үй шараятында өзі қалеген ісіменен шұғылланып отырған бүгінгі дәуірде уақыттан міне осылайша ұтымлы пайдаланып отырған жастарымыздың арамызда бар екендігі халқымыздың мақтанышы.